Шілікті жазығы Шығыс Қазақстан облысы Зайсан ауданының аумағында орналасқан. Ұзындығы 80, ені 30 шақырым осы кең жазықта. Оңтүстігінде Тарбағатай, шығысында Сауыр-Сайқан, солтүстігінде Маңырақ таулары қоршап жатыр. Бұл жазықтың географиялық жағдайы адам өмір сүруіне өте қолайлы. Жазы салқын, қысы қарсыз және жылы болып келетін даланы малшы тайпалар қола дәуірінен бері кең қоныстанған. Ал осы жазықтың шілікті аталуын ғалымдар кезінде мұнда шілік өскен болу керек, содан осы атау қалыптасқан деп тұжырымдайды. Шілікті даласында көне мәдениеттің аса бір өркендігін уақыты біздің дәуірімізге дейінгі бірінші мыңжылдыққа сәйкес келеді. Бұл кезде Шілікті даласын сақ тайпалары мекендеген. Сақ үйсін дәуірінің 200-ден астам ескерткіштері бар. Олардың 50 шақтысы патша және ақсүйек обалары. Жалпы енді Еуразия даласында патша сақ қорғандары, ақсүйектердің обаларының осындай өте бір тығыз орналасқан орны сирек кездеседі. Шілікті даласында тіпті сол орта шенінде ғана 200-ден астам сақ дәуірінің ескерткіштері жәдігерлері бар. Соның ішінде 50-ге жуығы ақсүйектердің және патшалардың зираты болып есептеледі. Жалпы бұл жердегі ең көне сақ ескерткіштері 8-ші ғасырдан басталады біздің заманымызға дейінгі. Яғни бұдан 2800 жыл бұрынғы. Ал енді кейінгілері сол сақ заманының кейінгілері біздің заманымызға дейінгі бірінші, екінші ғасырларға дейін барады. Ал енді біздің заманымыздың кезеңінде бұл жерлерде үйсін тайпаларының да ескерткіштері бар. Сондықтан да ал кейін түркілердікі де бар. Мөлшерімен алғанда сол біздің заманымыздың 6-7 ғасырларына дейінгі, түркілер заманына дейінгі көне жәдігерлер бар бұл жерде. Енді Шілікті даласы әкімшілік жағынан Шығыс Қазақстан облысы Зайсан ауданының аумағында орналасқан. Еуразия кеңістігінде сақтардың патша обаларының осылай бір азғана ғана аумақта тығыз орналасуы өте сирек кездеседі. Енді Қазақстан жерінде мысалы осы Шілікті сияқты патша обаларының өте тығыз орналасқан аймағы мысалы мына бес жатыр қорымдары, немесе мына есік қорымдары, әйтпесе дегенде мына Боралдай қорымдары да орталық Қазақстанда мысалы анау тасмола мәдениетінің ескерткіштері. Бұл ескерткіштерді алғаш болып зерттеген семейлік гидротехник Боки еді. Ол 1909-1910 жылдары Шілікті даласының шығыс шегінде орналасқан шаған оба қорымдарын қазып зерттеді. 1949-1959-1961-1962 жылдары Шілікті қорымында профессор Черняков қазба жүргізіп, бас аяғы 13 обаны қазып зерттеді. 2013 жылдан бастап бұл өңірді профессор Әбдеш Төлеубаев бастаған Қазақ ұлттық университетінің ғалымдары зерттеп жатыр. Тұрақты археологиялық зерттеулердің арқасында осы үлкен және бірнеше шағын обаларда қазба жұмыстары жүргізілді. Солардың ішінде Бәйгетөбе деп аталатын үлкен оба тамаша жәдігерлер берді. Мына сақ заманының әсіресе патша обалары ірі обалар. Бұлардың көпшілігі сол көне заманда тоналып кеткен. Өйткені сол сақтардың өздерді, немесе сақтармен қатар өмір сүрген кейінірек ілешала тарихи аренада болған ғұндар, одан кейін қаңлылар, одан кейін үйсіндер, одан кейін көне түркілер, осылардың барлығы да жаңағы сақтардың ірі ғимаратпен салынған молаларында міндетті түрде қазына байлықтың болатынын білген. Нақты дәлел мұны да. Мынау осы Шіліктінің жаңағы Бәйгетөбе деген
altın adam çıkan ülken ovasın biz berlik adüs təsildi dəl qoldanıq oturup kazdık. Sol kazu barısında, obanın en joğarıq jağından bastap tüskön kezde diametri sol 5 metrdey çunkur kazıp yağı tonavşılar kabırhanadığa deyim getkenin gördük. Jäne bul bir ret qana tonalmagan, jäne sol zamanda tonalgandığı anıktaldı. Ol nege dep oylaysız qoy? Mısalı diametri 100 metr, biyiktigi 8 metr oba, tas topraktan tastan ülken oba. Osunun içindegi kabırhana batış jağına qaray, 10 metr oystırılıp salıngan. Tura ortasında emes. Kabırhana kişkene batış jağına qaray oystırılıp salıngan. Sonda sol kabırhananın kay yerde turganın bilip däl töbesinden kazıp tüskön, gördünüz be? Ütkönü sol zamandagı sol kabırhana ana adamdı jerlewge katışkan adamdardın özdü jaŋa keyin tonawga katışuu mümkün. Nemese sol saktardın jerlew dästüründe batısqa qaray jılжытып kişkene jaŋa ülken ğimarattın içinden kabırhananı batısqa qaray jaqındatıp koyatın bilgen adamdar. Жалпы қазақ жеріндегі сақ обаларын тонау орыс патшасы 1-ші Петрдің тұсында белсенді түрде жүзеге асқан. Ғалымдардың айтуынша, сол тұста арнайы заң қабылданып, табылған құнды заттар мемлекетке тапсырылып отырған. Арнайы жасақ құрылып, жоспарлы түрде ірі обаларды тонаған. Енді Черников жаңағы зерттеу барысында altından başka köp ärine osu mişilikti jurtlarının saktarının şarvaşlığı olardın turmusu olardın jalpı dünya tanımına katıstı köp materialdar taptı. Sol gerekterdi 1965 yılı altın obanın Kupiyaları degen Zagatki Zolotogo Kurganı degen eñbeginde jariladı. Sonda Cherenkov'tin bir jaqsı aytkan pikirinin biri ol çilikti obaları, çilikti jadigerleri saktardın erte kezindegi tarihına katıstı dep aytkan bolatın. Endi bugünkü taŋda Cherenkov'tin tapkan altın zattarı da baska jadigerlerinin bärligi da Ermitajda. Мен осы қазір чиліктіге байланысты үлкен бір монографиялық арнау зерттеуді бітіріп қалдым. Сол зерттеуіме Черниковтың табылған заттарында қосып, солардың суреттерін, түрлі суреттерін қосу үшін Ермитажға Петровский деген академикке хат жаздым. Бірақ осы уақытқа дейін олар сол жаңағы жәдігердің суретін алу үшін әкесінің құнын сұрайды. Мен ойлайым, жалпы біздің өзіміздің жерден шыққан дүние, жәдігер, біздің атамыздың мұрасы өзімізде қалу керек. Шілікті жеріндегі алтын туралы аңыз әңгімелер халық арасынан жиі кездеседі. Кезінде бір патша елді аралауға шыққанда жанынан ұстарашысын қалдырмай ертіп жүретін көрінеді. Бірде әлгі ұстарашы патшаның сақалын алып жатып, тамағыңды орып жіберейін бе деп бірнеше рет оқталса керек. Түкке түсінбеген уәзірлері ұстарашыны сабырға шақырып, қолындағыны алады. Талай жыл патшаға адал қызмет етіп, сенімінен шыққан бұл кісінің қылығына қайран қалып тұрғанда, бір уәзір әлгінің тұрған жерінің астын қазуды бұйырады. Сонда астынан алтын шықса керек. Барлығы оны алтынның буы есіртіп тұр деген қорытындыға келіпті. Сақтардың болсын, басқа заманның болсын, мына молларын қазу қалай, соған қалай келесіздер деген әңгіме болды ғой. Ол сақтар заманында да бұлар ата бабасының аруағын қатты сыйлаған, қатты қадірлеген. Сондықтан да анау ата бабаларына анандай биік архитектуралық ғимараттар салған. Анау сақтардың бір патшасының
Мына кирге айтатыны бар ғой. Сен неге қаша бересің? Тоқтап соғыссаңшы бізбен дегенде, әй дейді. Біздің сен сенен қорқатын балашағамыз қалып бара жатқан жоқ дейді. Қаламыз қалып бара жатқан жоқ. Басқа егініміз қалып бара жатқан жоқ. Біз бәрін өзімізбен алып жүрміз. Тек қана дейді, егер сен дейді, біздің ана ата-бабаларымыздың көмілген зираттарын тауып, соны қорлай бастасаң, біз онда сол сәтте саған қарсы шабуылға шығамыз дейді. Көрдіңіз бе? Міне осындай сақтардың заманынан бұл жалпы осы дүние таным, аруақты қатты сыйлау бар. Жалпы кейде мен осы обаларды қазуға біз мәжбүрміз. Өйткені ата-бабаларымыз бізге жазба тарих қалдырмады. Ал енді олардың тарихын білу үшін, олардың жаңағы қандай болғанын бүгінгі біз бір аспаннан салбырап түскен қалық екеніміз емес екенімізді дәлелдеу үшін осындай арнайы ғылыми зерттеуге баруға тура келеді. Еліміздегі көне мәдени ескерткіштерді зерттеудің маңызы зор. Археологиялық ескерткіштер ел тарихының бірнеше өзекті мәселелерін ашуға, сондай-ақ ежелгі және орта ғасырлық кезеңдердегі халқымыздың байлығы мен өркениеті, мәдени мұраларымен танысуға жол ашады. Бұл 2003 жылы мамыр айы. Мен енді осыған байланысты жаңағы бір бұл енді қасиетті дүние ғой. Мен осыдан бір жыл бұрын Бір жыл емес, енді 6-7 ай бұрын әлгі жүрегімнен өте бір ауыр инфаркт алып 5-6 ай больницада жатқам. Сол ауруханада жатқанымда жаңағы Қазмұнайгаздың осылай біз сіздің ғылыми жобаңызды қаржыландырамыз деген қағаз келді. Содан дәрігеріммен ақылдасып ем айтты, сіз енді 10 қадам басып, үйіңіздің маңайында жүрсеңіз соған қуаныңыз. Ешқандай экспедицияға баруға болмайды деді. Бірақ мен ойладым, енді бәлен жыл жоспарлап жүрген дүнием оған қаржыландырып жатса, енді ары болса шәкірттерім барар деп. Сол 5-6 ай больницадан жатқаннан кейін мамыр айының аяғында бір жолдастарыма айттым, мені Сол Жаңғызтөбеден күтіп алыңдар жеңіл машинамен. Мен пойызбен Жаңғызтөбеге дейін барам деп, ары қарай сол Чіліктіге бардым. Ол кезде таяқпен жүрім. Сол Чіліктіге барғаннан кейін Чіліктінің жаңағы ескерткіштерді аралап, қайсысын қазамыз. Соны таңдау болды. Енді 200-ден астам бірінен бірі қозатын бірінен бірі ерекше ғимараттардың ішінен сол біреуін таңдадым. Енді жанымдағы жолдастар, ауданның әкімі, ауылдың әкімі, мектептің директорлері мынаны қазсаңыз қайтеді, мынаны қазсаңыз қайтеді, мынау керемет екен деп. Енді мен жалпы өз ішімнен ғылыми тұжырымым жасадым. Қорғандар, обалар тобының ең бір бастап тұрған. Содан кейін көлемі жағынан ірі үстінде тоналған белгісі әлсіз ғана көрінетін сондай бір обаны таңдадым. Ол оба Бәйгетөбе обасы болды. Содан кейін 10-20 күннен кейін экспедицияны бастап өзім келдім. Экспедиция мүшелері таңдаған обаны қазуды бастап кетеді. Ол обаны жергілікті халық Бәйге төбе деп атаған. Төбенің биіктігі 7 метр 90 сантиметр, диаметрі 100 метрге жуық. Арнайы бульдозердің көмегімен обаның тура ортасынан оңтүстіктен солтүстікке, батыстан шығысқа қарай топырақтан тазарта бастайды. Бұл дүние жүзінде ірі патша обалары міндетті түрде бульдозермен, грейдермен, скреперлермен арнайы осындай техникамен қазылады. Ал енді жаңағы қабырханаға жақындаған кезде, немесе кейінгі замандарда мысалы сол сақтардан заманының өзінде де жаңағы қосымша бір жақ шетіне қоятын адамдарды, сондай да дәстүрлер болған.
Немесе кейде осындай ғимараттарға қойма, көмбе жасағанда, ондай бір дүниелер шығып келе жатқанда бірден тоқтатып қолмен қазамыз. Жалпы кейін осы шіліктінің обасының ғылыми есебі бірнеше конференцияларда содан кейін арнайы ғылыми мақалаларда жарияланды. Менің өзім осы патша обаларының қазылған ғылыми есептерін, арнайы мақалаларын, кітаптарын қарағанда біз осы методиканы, тәсілді, өте ғылыми тәсілді өте дәл ұстандық. Біз әр бір ұсақ бір өзгерісіне дейін барлығында суретке түсіріп, сипаттап, оны барлығын тарихи жаңағы жадыға қалдырдық. Енді жаңағы үстінен шытырлап, тіліп, қазба салдық дедік қой. Сол әрбір 10 сантиметр сайын төменде болып, бір жарты метр төмендегеннен кейін, мысалы жаңағы тілік 25 метр ені, ал енді ұзындығы бүкіл жаңағы обаның ұзындығымен. Жарты метр өткеннен кейін түгел сыпырып тұрып, тазалап тұрып, суретке түсіріп отырдық. Өйткені сыпырып, әбден тазалап, суретке түсіргенде анау топырақтағы бір ерекше өзгерістер түсіндегі, немесе топырақтардың жаңағы ішіндегі жаңа бір басқа бір заттар болса бірден көрінеді. Осындай методикалық тәсілмен біз сол 2 метрге жуық алғанда тастар шыға бастады. Экспедиция мүшелері қырағылықты арттырып, топырақтың түр түсіне дейін мұқият қадағалап отырды. Сонымен обаның алғашқы топырақ қабаты аршылып бітті. Екінші қабат тас оба болып шықты. Келесі хабарымызда обаның жалпы құрылысы, сол заманғы тайпалардың тұрмыс салт-дәстүрінен хабар беретін мәліметтермен таныса аласыздар.